Мемлекеттік қызмет абыройлы міндет, өңірімізде бұл салада жемісті еңбек етіп жүрген жандар жетерлік. Алдағы мерекелеріне орай тілшілеріміз сала үздіктерін жұмыс күнімен танысып қайтты. Ғабит Аманжолов өзінің 37 жылы еңбек өтілінің 25 жылын мемлекеттік қызметке арнаған азамат. Бүгінде Өскемендегі еңбек инспекциясы басқармасында әлеуметтік саладағы еңбек заңнамаларын бақылау бөлімінің бастығы міндетінде. Әр жұмыс күні түрлі мәселемен келетін халықтың сұрақтарына жауап берумен басталады. Бұл жерге жүгінетіндердің басым бөлігі еңбек құқықтарына қол сұғылып, әділдік іздеп келгендер. Енді біздің жалпы жұмысымыз сол күнделікті сағат 9-дан басталады. Жаңағы жан-жақты мен бөлім басшысы болғаннан кейін бөлімдегі қызметкерлердің жалпы ана қандай да бір жазған құжаттары немесе ана арызданушыға берген жауаптары сол осы бөлім басшысы арқылы өтіледі. Бөлім басшысын тексеруден өткеннен кейін барып басшыларға жаңағы оқылымға жіберіліп отырады. Сонымен қатар жаңағы бізге енді арыз шағымен келетін азаматтар болады. Енді еңбек қатынасы болғаннан кейін жаңағы бізге ең көп мөлшерде келетіні мынау құрылыс саласында істейтін азаматтар. Бұл мекемедегі мамандарға қойылар басты талап Қазақстан Республикасының еңбек кодексін жатқа білу ғана емес, жан-жақты түсіне отырып, сол арқылы жүйелі жұмыс жүргізу. Еңбек қатынастарын реттеудің қағидаларын сақтай келе тараптардың арыз шағымдарын қанағаттандыру. Осы тұста Ғабит Құмарғалиұлы азаматтардың білуі керек еңбек құқықтарын атап өтті. Бірінші бұл жерде қойылатын және жұмысқа тұру барысында, жұмысқа орналасу барысында көп жағдайда шағын кәсіпорындарда еңбек шартына жасалмай жұмысқа қабылдау фактілері орын алып жатады. Бұл үлкен жаңағы заң бұзушылық болып табылады да, жаңағы бұл еңбек шарты дегеніміз не? Осы еңбек шартында жаңағы тараптардың құқықтары мен міндеттері көрсетіледі. Және жұмыс берушінің қандай міндеті бар, жұмысшының қандай міндеті бар, жұмысшының қолында болатын, қолында сақталынатын бірден бір құжат осы еңбек шарты болып табылады. Мен сол жаңағы еңбек шартын жасау барысында тек қана оны шарт бар екен деп қол қоя салмай, біздің азаматтарды жаңағы еңбек шартының мазмұнына мән беруге шақырамын. Мемлекеттік мекемедегі жұмыс күні халықты қабылдаудан бөлек тексеріс пен бақылау шараларымен де жалғасады. Яғни арыз түскен мекемелерді инспекторлар тексеруден кейін сотқа дейінгі барысын бақылауда ұстайды. Біздің енді басқарманың негізгі бағыттары осы сол еңбек қатынасы, еңбек кодексінің нормаларының сақталынуы. Бұл жерде жаңағы арыз арқылы жүргізілетін тексерулер болады. Одан кейін мына профилактикалық бақылау дегеніміз бар. Бұл жерде бұл ірі кәсіпорындар жаңағы жыл сайын профилактикалық бақылау тексеруге жатқызылады. Енді оның өзінің қандай мекеме қандай жағдайда бұл бақылауға түсетін өзінің шарттары бар. Және де негізгі ол ана жүргізілген тексерулердің қорытындысы бойынша және де анықталған заңбұзушылықтардың деңгейіне, ауырлығына соған байланысты сол тағайындалып отыр. Айта кетейік, былтырғы жылдан елімізде мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы көтерілген болатын. 40 жылға жуық еңбек өтілі бар аға қызметкердің пікірінше, бұл өзгеріс кадрлар тұрақсыздығына оң әсерін тигізген. Назира Дахтияз, Талғатұлы, Алтай ақпарат.